Қызылорда облысында алдағы парламент мәжілісі мен жергілікті мәслихат депутаттарының сайлауында 516 сайлау комиссиясы жұмыс істейді. Облыстық, қалалық және аудандық мәслихат депутаттығына 152 мандат бөлінген. Үміткерлердің 50% партиялық, 50% мажоритарлық жүйемен сайланады. Ал мәжіліске аймақтан бір квота қаралған. Қазір аймақтағы сайлау комиссиясының мүшелері арнайы оқу курстарынан өтіп жатыр. Оларға алдағы сайлаудың ерекшеліктері мен заңнамадағы өзгерістер түсіндірілді. Қазіргі таңда 492 мыңнан астам осы дауыс беруші азаматтардың саны нақтылануда, бірақ күнделікті күнде дауыс берушілердің саны өзгеріп отырады. Себебі қайтыс болғандар бар, көшіп кеткендер бар, әскерге кеткендер бар, сондай-ақ 18-ге толғандар бар, осы азаматтарды нақтылаумен айналысудамыз.